14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Зүлхиджа айының кіруі ислам парыздарының бірі. Қажылық құлшылығының атқарларын мерзімі келіп жетті дегенді білдіреді. Жыл сайын осы уақытта Алласын шексіз сүйетін, құдіретінен қорқатын, мейірімінен үміт ететін миллиондаған жүректер ең алғаш ислам қазығы қағылған Құран сүрілген пайғамбардың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын маңдайы сәждеге тиген мекенге қарай асығады. Биыл да елімізден 2500 адам қасиетті мекенге келді. Мекенім Нілдария Меккем менің, келеді мәңгілікке мекендегім. Шіркінай бір тұлпарды ерттеп мініп көрмеген мекеніме кетермедім. Дәл осы қажылықты, дәл осылай ақындарымыз кезінде жырға қосып қасиетті Меккені қара қағбаны аңсады. Құнанбайлар Алтай атартып жүріп қажылыққа барып өзінің құлшылығын жасады. Міне сол кезіндегі бабаларымыз Алтай жүріп барған қажылықты алтақ сағатта еңсеріп тастайтын жағдайға келдік. Оның өзіне шүкіршілік. Біз дәл қазір Қазақстаннан келе жатқан қажылармен бірге Жидда қаласына қарай қасиетті мекенге ат басын бұрып келеміз. Біздің мақсатымыз 5-ші парыз қажылықты өтеу. Алматы Жидда бағытында ұшатын ұшаққа елімізден баратын қажылар жайғасып алғаннан кейін ұшақта әуелеп кеңістікке көтерілді. Көңілдері босап, қасиетті мекенге деген сағыныш алып ұшып барады. Ата, қажылыққа бірінші рет келе жатырсыз ба? Қандай сезімдесіз қазір? Бірінші рет келе жатырмын. Қатты жақсы толқып қуанып келе жатырмын. Біздер мына Алланың бір нәсіп еткен уақыты болып мына қасиетті Мекке жеріне қажылыққа сапар шегіп келатырмыз. Бұл енді кезінде адамның қол жетпейтін нәрсе, Алла Тағаланың бір нәсіп етіп осы біздерге жол түсіп жолдасымыз екеуміз шығып келатырмыз осы қажылыққа. Алла нәсіп етсе, Алла тілегімізді берсе, елімізге, халқымызға, жерімізге осы Алладан тілек тілейміз ғой енді. Алланың қалауымен бүгін енді үлкен қажылыққа кетіп баратқан жайымыз бар. Елімнің, жерімнің, халқымның тыныштығын ойлап, жағы мұсылманның бір парызын орындап кетіп бара жатырмыз. Аллаға мыңда бір шүкір, рахмет. Енді осы ел басымыз аман болсын. Соның арқасында аман барып сау қайтуымызға Алла Тағала нәсіп етсін. Барлық Қазақстанның халқына осылай қажылыққа барып қайтуға Алла Тағала нәсіп етсін. Қазақ қып жаратып бізге иман берді. Енді осында иман беріп атқаннан кейін біз енді осындай бейбітшілік болып жатқан осы мемлекетте тұрғаннан кейін қалай енді құлшылық жасамаймыз енді? Сол құлшылық жасай береміз. Енді Қазақстандағы бауырларымызға тағы да айтам, қажылыққа барыңыздар, барыңыздар, барыңыздар. Аллахтың бәрлеріңізге нәсіп етсін. Қасиетті Мекке қаласына қажылық сапарына баратын біздің отанымызда қажылар тікелей рейспен ұшып жүр. Биылғы жылы Скат әуе компаниясы мен қазақстандық қажылар Флайнас компаниясы осы екі компанияның ұшақтарымен ұшып барып жатыр. Біз дәл қазір Скат әуе компаниясының бортындамыз. Ал енді дәл қазір біз Миқат аумағына жеттік. Бұл аумаққа келген кезде ләббәйк аллаһумма ләббәйк ләббәйк лә шәрикә ләк ләббәйк иннәл хәмдә вәннигъмәтә ләкә вәл мүлк лә шәрикә лә деген тәлбияны айту қағбаны көргенге дейін жалғасады. Дәл қазіргі таңда 400-ден астам қажы дәл осы ұшақтың ішінде осы дұғаны айтуға кірісті. Енді Алла қаласа баршасын осы тәмәттү қажылығының алдында орналатын умра қажылығын толықтай өз дәрежесінде орындауды нәсіп етсін дейміз. Ұшақ ішінде отырған қазақстандық қажыларға арнайы тағайындалған имамдар уағыз насихат айтып, көпшіліктің имандарын қуаттай түсті. Алла Тағала мен жин мен адамзатта өзіме құлшылық етсін деп жараттым дейді. Міне осы құлшылық ету үшін қажылыққа барады да. Міне ал қажылыққа бару ол оңай емес та. Ауылда намаз болса мысалы мешітке барып оқи саласың. Ораза болса үйде отырып алып тай саласың. Зекет болса қазіргі кезде интернет арқылы зекет бере саласың мысалға да. Ал енді қажылыққа келетін болса оған сапар шегу керек та. Алла Тағала қажылыққа өзі шақырады екен ғой деймін да. Ал Алла Тағала шақырмаса
адам қанша бай болса да, жағдайы жақсы болса да, бара алмайды деген да. Арапат қойын негізгінде. Арапатта дұғалар қабыл болады дейді да. Дұғалар қабыл. Тіпті аспаннан алтын тілесең жауатын нәрсе де мысалға. Слава Всевышнему Аллаху, что будет у вас такая возможность поехать, совершить такое большое дело. Это фарз. Каждый мусульманин, у кого есть возможность, то должен совершить хадж. Настроение очень хорошее, позитивное, душевное такое есть. Ну, это встреча с Всевышним Аллахом, приближенная к этой Каабе. Это не каждому дается, только раз в жизни. А кому повезет, он может 2-3 раза поехать. Я бы хотел поблагодарить самого главного человека, который нам создал эти условия. Это наш президент Назарбаев Нурсултан. Хамдулилла, что он такой президент у нас есть, что он дает нам такую возможность поехать. Мы сами не казахи, но тем не менее никаких, как будто мы казахи, все поехали, альхамдулилла, как дружные, как одна семья, мы едем, никаких там проблем нету, все, альхамдулилла, хорошо. Обязательно Аллаху хайрам всем. Қажылар Джидда қаласына келгеннен кейін әуежайда құптан намаздарын оқып алып, автобуспен Мекке қаласына аттанды. Қасиетті жерге жетіп, умра құлшылығында жасады. Мекке қаласына келгеннен кейін қонақжайдан жай алып, өзіміздің умра қажылығымызды барып орындап қайттық. Құдай Алла Тағала еліміздің байлығын, еліміздің жеріміздің көркеюіне және елбасымыздың денсаулығы жақсы болса, дін исламның құра жолы болса, халқымыздың жақсы ынтымақтарын тілеп жатырмыз. Одан кейін өзіміздің отбасымыз үшін тілеп жатырмыз. Және бізге осы қажылыққа шығарып жатқан ағайын туысқандарымыз, көршілеріміз бар, достарымыз бар, олардың да отбасыларына тілеп жатырмыз. Бүгін Мекке қаласына келіп, Алланың қалауымен умра қажылығымызды өтедік. Қазір жұрттардың құлшылық қуатқан көптігі сонша адамдардың бір-бірін жүріп қиынға түсіп жатыр. Сонда да адамның бұл Алланың беріп жатқан бізге сынағы деп түсініп, біз құлшылығымызды өтедік. Алдағы тағы да күтіп тұрған үлкен қажылығымыз бар. Соған дайындық үстіндеміз әлі де. Өз құлшылығымызды істеп, бес уақыт намазымызға Әл-Харам мешітіне барып тұрамыз. Алла Тағала күш қуат беріп жатса, иншалла. Бәрі Қазақстанның азаматтарына осы қажылықты тілейміз, нәсіп етсін Алла Тағала. Бір бару арман дейді, бір барған адамға мың бару арман екен, иншалла соған көзім жеткізіп жатыр. Таңдаған тура жолмен тәуір жолдай, парыз үшін сапары ауыр болмай, Алланың разылығын іздеп шыққан адамның қажылығы қабыл болғай. Алтынбек Рахымберді, Ринат Әбдікерім, Айдын Бақытжанұлы, Қажымхан Абзалов, Асларына, Мекке қаласынан.